Айсұлтанның садигіне документ өткізуге келгем. Кейде осы ойлайм. Вроде бы онлайн жұмыс жасап, компьютерге кіріп шығуды білеміз. Басатын тетіктерді баса аламыз. Бірақ осындай жерлердің не үшін осы жаңағындай құжат тапсыру процесі сондай қиын деп ойлаймын да. Не үшін сонда, кім үшін соның барлығы? Мен кейде ойлаймын, осы қолмен жұмыс істейтін, қара жұмыс істейтін ата-аналар осындай процедуралардан қалай өтеді? Осы бүкіл онлайн нәрселерді, кішкене информатикадан, компьютерден хабары бар. Менің өзіме өте қиын болып тұр ше, осы сатыдан өту. Айсұлтанның балабақшасының сұрақтары бойынша шығып келем деп балалардың жанына өзімнің осы Қарағандыда оқып, ошақта жүрген жиенімді Рауананы қалдырып кеткен болатынмын. Және де Рауана жақын күндері Айханымға уәде берген, екеуміз бірге медовый торт жасаймыз деп. Соған Рауана қолға түскеннен кейін барлық жаңағындай сұрақтарды жауып жатырмыз да. Оның үстіне осы ас бөлмесіне келгенге дейін Рауана екеуміздің 2 сағат уақытымыз жаңағы балабақшаға Индиго 24 арқылы, жаңағы Егов пен ЭЦП арқылы қол қойып жіберетін құжаттарды жіберумен болды ғой. Енді басында да айтып кетіп жатырмын ғой ролигімде. Қазір балабақшаға баланы берудің өзі де оңай емес екен. Мен осы Айсұлтан қалай 3 жасқа толды, қалай балабақшаға берем деп шештік. Содан бері осы сұрақтың қаншалықты қиындап кеткеніне көзім жетіп жатыр да. Бұрында Айханымды біз былай жасадық. Балабақшаны үйдің маңайынан таңдадық өзіміз. Сол жерге бардық, сосын айттық, түсіндіріп, міне осындай осындай жастағы балам бар еді, соны қазақ тобына бергіміз келеді деп. Сосын орын бар, жаңа медосмотрларыңызды өтіп, осындай құжаттарыңызды жаңағындай копиясын түсіріп, сөйтіп алып келіңіздер деді. Сол 1 аптаның ішінде жүріп, асықпай соны жасадық та, жұмыс күні барып, кәдімгі балабақшаның өзімен барып келісім шартқа отырған болатынбыз. Ал енді тура сол процедураны жасайық десек, барлығы соншалықты бір қиындап кетіпті да. Мен айтам, енді хат танимыз, қаншама шаруаны небір отчеттардың түрін интернетпен жасап жүрміз, налоговый, бухгалтерский отчеттарды жіберіп жүрміз. Егов арқылы жұмыс жасауды білеміз. Сондай білетін адам менің өзіме қаншалықты бұл процедура қиын болып жатыр деймін да. Ал басқа сондай салада жұмыс жасамайтын кісілердің бала-шағасы қалай барады екен өз уақыттарында бұл балабақшаға? Мүмкін жаңағы қазіргі әлеуметтік желіде қарасаңыз, көп деген хабарландыру жүреді ғой. Балабақшаға направление алып берем, балабақшамен келісім шарт жасап берем деп. Соның барлығы негізі осындай сұраныстан туса керек, е? Өйткені екінің бірінің қолынан келе қоймайды екен бұл шаруаны жасауға. Және де сөйтіп жатқан кезде шындағанда программасы да зависать етіп қалама, тупить етіп қалама, содан қайтадан жаңа күллі процедураны басынан бастауға тура келіп жатады. Сонымен шыны керек, Рауанада компьютердің, интернеттің құлағында ойнайтын бала. Мен де құралақан емеспін. Екеуміз жабылып жүріп жаңағы шаруаны бір компьютерді ұрғандай қылып әзер жасадық қой. Соны ойлап отырмын, қаншалықты нәрсенің барлығы қиындап кеткен деп. Енді айтам, ертең 3 жаста Айзияны балабақшаға беру үшін қазірден бастап направление қарай берем ба, енді не істеймін деп. Сіздер не істеп жатырсыздар? Сіздерде осындай процедуралар қиындық тудырмай ма? Әлде сіздерде жаңағындай өз услугасын ұсынып жүрген мамандарға жүгінесіздер ме? Сіздердің сондай бір пікірлеріңіз, өздеріңіздің мен сияқты жаңағындай историяларыңыз бар болса, комментарийға жаза отырыңыздар. Сырласайық осы каналда отырып. Себебі шынымен де жаңағындай оп-оңай шаруа деген, мен қалай осы балабақшаның ұшы шықты, содан бері кәдімгідей біраз тұрмыстағы шаруаларым қалып жатырды.
сол шаруаны жаңа 5 күнге байлап қояды екен. 5 календарный күнде үлгірмесең тағы жарты жылға кейін қалып қоясың деп. Сол бір нәрседен қалып қоясың десе стресс болып қалатын адамдармыз ғой. Соған жан таласып әйтеуір Аллаға шүкір үлгірдік осы. Ал медовый торттың мынандай керемет корждар дайын болды. Қазір бетінің посыпкасын үгітіп, еще последний листті жатыр. Кремін жасайды. Алла қаласа. Мына жерде мен жаркое пісіріп жатырмын. Ужинға жаркое мен медовый торт болайын деп жатыр бізде. Расымен де қазір ақпараттық заман ғой. Айтады ғой, кто владеет информацией, тот владеет миром деп. Қазір көп нәрсе бұрынғыдай емес, тіпті даже қарап отырсақ, мен білетін медовый торт бұрындары бір тәулік немесе жоқ дегенде бір түн холодильникте салқын жерде немесе барлық кремі сіңіп тұратұғын. Ал қазіргі медовый тортты мына Рауанның жасап жатқан рецепті бойынша ол заварной тестодан дайындалады. Мына жерде Айхан әбден мәз болып тұр. Бұны жаңағындай көп уақыт күтпейміз, бірден жейміз деген сөзге. Себебі Айхан екеуміз сондай нәрсені жақсы көреміз. Біз қазір жасап, қазір жеу деген нәрсені ұнатамыз. Және де көп нәрсені қиындатпай, сондай нәрсені ғана таңдаймын мен өзі. Рауана негізі осы торт пісірудің маманы десем болады, мастері. Өйткені өзі кезінде, студент кезінде хобби бастаған. Содан кейін қызығушылығы артып, осы саланы зерттеп толыққанды. Сосын өзі талай білікті деген мамандардан мастер-класс өтіп, қазіргі таңда өзі мастер-класс өткізіп жүр. Ал кешкі асымыз дайын болды. Тортымыз. Мынау жаркое. Қалай екен? Ас болсын саған. Әдемі кешкі асымыздың арты қызықтау болып қалды. Ойда жоқта ешқандай ескертусіз біздің районымызда жаңағындай жөндеу жұмыстары жүріп жатыр деп суды сөндіріп тастапты. Сосын 1 сағаттай отыра тұрдық, қазір қосатын шығар деп сөйтсек, біле келсек, ол келесі күн түсте бірақ қосады екен. Сосын барлығымыз оперативно жиналып алып, апатайымыздың үйіне барып қондық. Келесі күні таңертең апатайымыздың таңғы асын ішіп алып, сосын есіктің алдына балаларды осылай күнге қыздырынсын деп далада шуақтап тұрғанбыз. Айсұлтан ветровканы шеш, күн ысыды десе, ветровкасын шешпей тұрған. Содан кейін машинамен барлығымыз үйге келдік. Фикс прайста тұрмын. Мына жерде контейнерлардың отаны тұр екен. Мына жерде негізі косметика, аксессуарларды салуға арналған контейнерлар. Мынандай қыпта салып қойға болады, кисточкаларды. Осындай түрлері де бар. Бағаларда приемлемі, әр түрлі түсі бар дегендей. Мынандай контейнерлар бар. Кисточкалар бар екен. Боянуға, айналар әдемі екен. Айналар тамаша екен. Сосын енді жаз болса, қыдырам, демалам деген адамдарға мындай косметичкалар, барлық заттарды буып түйіп алып шығатын. Мындай шейкерлар келіпті. Мындай термос бізде бар, Айханның қалған болатынбыз. Негізі жақсы. Сосын ерде мындай холодильный сумкалар холодильник сумкалар бар. Мына жерде аккумулятор для холода деген, аларды морозильникке қойып, суытып алып, мына холодильник сумкаға жол жүрген кезде, тамақ салған кезде арасына осыларды салуға болады. Мына пикникке арналған төсеніштер, 1200 теңге бағалары. Мына жерде көбіне бау бақшаға, гүлдер егуге, түрлі топырағы бар, басқасы бар, кашполары бар, әдем солар бар. Мына жерде носкилар, үлкен кісілерге арналған. Кепка, шапка, шляпа дегендерде тоже ассортимент өте жақсы. Қол тиімді, жетімді бағалар, қол жетімді бағалар. Мына 1800-ге былтыр Айсұлтанда осындай кепка болған.
голубой цвета. Мынау мықты панамалар. Балаларға жаңеден андай полотенцалар бар екен. Размерларды әртүрлі, бағаларды әртүрлі. Балаларға арналған носкилер бір неде 2 пардан болады. Мен алам осылардан, жақсы өте. Так, мына жерде енді декорлардың әлемі. Мынандай күшті құмыра бар. Негізі ар жағында осылай гүлі бар. Мен просто ары қарай қаратып қойғам. Әдемі состаренный вариант болып көрінеді осылай. Күшті. Мына жерде свечилар бар. Мынандай ключницалар бар. Креберске іліп қойса, енді функциясы мықты ғой бұлардың. Өзім көзім жеткен. Фоторамкалар бар. Мен жақсы бір фоторамкадан күшті композиция жасағым келеді. Кейінгі уақыттарда айтатын болам. Мынау тоже сәндік корзина үйге арналған. Декоративная сальвия деген тоже хит негізі осы недегі фикс прайстағы. Мына жер енді праздник ұйымдастыруға арналған дүниелер. Так, мына жерде шағын текстиль жатыр. Қырғызстан, Өзбекстан тігет көбіне. Так, мына жерлерде киім ілгіштер, үйге келеді киетін керекті жаңағындай киімдерді әрқайсысын бөлек-бөлек іліп қоюға арналған. Бір данасы, бір набордың ішінде бірнешесі бар осындай наборлармен. Будильниктердің, ночниктердің атасы бар мына жерде. Енді Greenway'дің арқасында біз мынандайларды алмаймыз. Бұндай ешқандай да магазиннен. Негізі есте қарайым деген адамдарға бет күтімі, шаш күтімі, кремдер бәрі де бар осы жерде. Так, щеткаларды осы жерден аламыз біз. Салфеткалар, ежедневкалар. Мына жерде де қызықты заттар бар. Мен жаңа бұл жерден скотч алдым. Сол қарап тұрса түсінген адамдарға жаңағыдай керекті ұсақ түйектер приятный. Пистолет клеевой, қолөнер жасайтын адамдарға арналған. Отверткалардың наборы жетеді енді. Мына жердің барлығы енді домашняя химия, бытовая химия. Кір жууға арналған не керек, соның бәрі бар. Мына бұрышта тоже пластиктерден жасалған контейнерлар көбіне. Мен алдын ала обзорлардан осылай қарап аламда. Жақсы деген отзывы бар контейнерларды кейін алам. Мына жерде де аздап текстиль бар екен. Сүлгілер, орамалдар, мыналар кір жууға арналған, дене тазартуға арналған, прищепкалар, мынандай корзина кім раковинаға алып қоятын корзина керек дейтін болса, мына жерде де бар екен. 470 теңгеден. Мешок для стирки нижнего белья дейді. Тоже алуға болады. Жаңа замок бар. Петелькалар түсіп қалады деген нәрселерді салып қоюға. Мынау да бір жағына губкасын, бір жағына средствосын қойып қоюға болады, подставка. Әдемі қып. Дорожный набор. Жол жүрем деген кісілерге сабын, щетка бәрін салып қоятын. Так. Мына жерде детский отделдар бар. Негізі жаңадан завоз болмапты. Мен қарап көріп едім Майханға жаңадан завоз бар ма екен деп. Ақырын пенал соларды ала беруге болады деп. Так, мына жерде де текстиль бар. Пластик бар. Пластиктің ішінде қазір осы хит болып жүр, жиналатын. Мынандай болып тұратын шелек. Үйде жиналғанда мынандай болып орында алмай тұратын болады. Мына жерде енді продукты питаниядан ассортиментте жетеді. Бірақ енді составына әбден қарап алу керек. Бұл жерде Белевская пастила деген бар. Мен жаңағындай әбден қазір осыдан алам. Қантсыз, кәдімгі Белевская пастила. Жақсы. Сосын мен балаларға какаоны осы жерден алып жүргем. Что-то көрмей тұрмын какаоны. Өткен жолы алып алғанбыз. Мына жерде де канцтоварлардың түр-түрмен бар. Енді әзірге адамдар жаңағыдай әлі бұрын соңды қарап көрмеген кісілерге
қарайым дейтін болса, міндетті түрде іздеген табады. Мен фикс прайста айтқым келетін нәрсе, пластиковый ыдыстар бар ғой, заморозка дайындауға пластиковый ыдыстарды осы жерден алам. Уже маған алла қаласа 2-ші жыл қызмет жасайын деп жатқандары. Әр нәрсе негізі көбіне күтіп ұстауда шығар. Сосын мына бір щеткалардың наборы ұнайды. Бүкіл енді уборкаға үйде қажетті. Перчаткалардың түрлері, тряпкалардың түрлері бәрі бар. Жаңағындай складной душлаг бар енді. Негізі бұны отзывы жақсы, алам деген адамға ұсынам, рекомендую. Сосын меламиновый эластик міне. Мынандай складной воронкалар бар. Көп орын алмайды, жиналып мынандай жинап қоя салатын қылып. Сосын мынандайды. Бізде мынандайды. Үлкен әжіптәуір қалақ. Мынандай кішкентай. Осындай аксессуарлар кепті. Лопаткалар, щеточкалар. Мынау серия әлі бар екен, бамбуковый. Мынандай кішкентай қасықтар бар. Соусницалар бар. Горчица құюға, кетчуп құюға, соус, майонез құюға. Мыналар закручивающийся банкаларға. Жаңағындай бульон, немесе жаңағындай заморозка, варенье бір нәрселерді қатыруға болады. Көп жылдық одноразовый емес посуда қылып ұстауға болады да. Мынандай контейнерлар. Мына жуып, жаңағындай нелерді, зеленді салып қойса болады, демалып тұрады. Беті жабылады. Пакеттердің де түрімен бар. Көбіне аңғаратыным, бұл жерде биоразлагаемый пакеттер. Сосын мынандай контейнерлар бар. Нағыз заморозкаға арналған. Өзі в наборе 3 штуктан контейнерлар. Мына жерде френч пресс бар, 600 граммда. Бағасы мына. Кәдімгі бамбуковый крышкамен, боросиликатный стекло, жақсы френч пресс. Мына жерде тақтайшалардың түрімен бар, ыдыс аяқтардың да. Бұл жерде көбіне люминарк деп алып жүрген ыдыс аяқтар болады, опаловое стекло. Қандай түрін алғыларыңыз келеді? Мен мынаны аңғармаппын бұрын соңды осындай ыдыс аяқты. Сондай форманы аңғарып жатырмын. Сосын мынандай жестяной осындай крышкалар бар. Ыдыс аяқтар бар. Міне мыналар кішкене прочныйлар оның жанында. Отзывтар өте жақсы. Мынандай мельница бар. Бұрыш тұз салатын. Мына отыздарда хит қазір. Розовый мен сары болып тұрғандар. Үлкен салатниктер бар екен. Мынау әдемі салатниктер. 750-ден, 1200 теңгеден екен. Әдемі осындай кружка, іші айсберг сияқты напиток құйған кезде. Ана түбіндегі стекло көтеріліп тұрады ғой, айсберг сияқты. Әдемі. Мынандай соусницалар бар. Рецепт түсіретін қыздарға күшті. Мынандай банкалар бар, закручивающийся. Мынау двойное дно, мынандай стакандар, термостакандар ше. Термобокалдар. Мынандай чашка с блюдцем. В общем, қарайым деген, көрем деген адамға, іздейм деген адамға осылай алдын ала обзормен танысып алып қарауға болады. Біраз нәрсе бар. Мен өзім не алғанымды сосын көрсетемін. Мен мына жақта Айсұлтанды садикке дайындап аяқтадым десем болады. Құжаттарын өткіздім. Және де барып, не алып, не қою керек, не әкелу керек, соның барлығын уточнить еттім. Соған айтты. Садиктің ішіне киетін осындай ашық, табаны ақ аяқ киім болсын деп, соған осындай сменный аяқ киім алдым. Және де мынандай комплекттің жанынан өтіп кете алмадым. Айсұлтанда комплектілер бар, бірақ өзі приятный цвет екен, ХБ дегендей. Сосын бала терлеп, неткен кезде киімін айырбастауға көп комплект керек, соған осыны алдым. Және де кеше барып алғам фикс прайстан. Осындай Зувей деген фирманың мына жерінде комплект, бұл жерде 2 пар болады.
мына серияны біз киіп жүрміз, өте жақсы. Сосын хлопктан жасалған. Мынаны 3-5 жастың аралығы деп 16-18 размерді Айсұлтанға алам. Ал 7-9 жастың аралығы 20-22 размер деп бұны Айханымға алам. Өте әдемі, пыльная роза цвет носки екен. Және де осы негізі осы жерлері ағаш болып жүретін күшті осындай щетка іздеп жүргем, таппадым ғой, соны ақыры фикс прайстан кеше осындай щетка алдым. Алдағы влогтарда кухняның жаңағындай столовый зонам бар ғой, сол жердегі орындықтардың астын соларды жуам, сонда пайдаланам. Айханым үйде көп поделка жасайды, соған скотч бітіп қапты екен, соған үйге де керек деп осындай мол скотч алып келдім. Және де мынандай не алдым, контейнер. Айханымның сабақ оқитын орнын организовать етіп, осылай құралдарын салып қоюға. Әзірге біреу алдым, тағы да екіншісінде алуым керек шығар деген ой түйдім. Фикс прайстан негізі барлығын 3750 теңгеге алдым. Ал мына аяқ киімді 3800 теңгеге, мына комплектті 1300 теңгеге алдым. Жаңаға келген контейнерді Айханым уже іске қосып жатыр. Қан, балам, бірінші полкасына не салдың, ашып қойшы? Мен мына жерге өзімнің любимый маркерлар салдым. Маркерларын, фломастерларын бірінші полкасына жинап жатыр. Ал екінші полкасына қарындаштарын жинайтын. Қарындаштар әзірге осының ішінде тұрған, пеналының. Сосын мына жақта да қарындаштар бар, я балам? Солардың барлығын ұштап, мынау полкасына салып қоятын болады. Соған арнайы ақшамдап алғам жаңа. Сосын көп коробкаларды лақтырып, мына жерді реттеп қоямыз. Жақсы ма, балам? Мына жерде балаларымның қалауы бойынша пицца пісіріп жатырмын. Біздің пиццаның ингредиенттері өте аз болады. Кетчуп пен майонезден аздап соус жасап қойдым. Қазір жағамын. Болды, балам. Сыр себем оған. Бетіне сосиски, сыр эмир халал, сосиски дас халал. Сосын өзімнің былтырғы қатырып қойған помидорымды бетіне әрлейтін боламын. Мына пиццам дайын. Енді духовкаға қоям. Мен үшін пиццаның дәмді болуы сыр қаншалықты көп соған байланысты сияқты. Бізде мына жақтарды взрослылар жейді, ересектер, мына жақты балалар жейді. Айханым бізде пиццаны помидорсыз жейді. Менде кешкі асқа салат әзірлеп қойдым. Так, брауни пісіріп жатырмын Айханымның тапсырысы бойынша. Мына Қазақстанның осындай шоколадының жартысын ертіп жатырмын. Қазір кішкене сүт қосып араластырып, оның бетіне күш тығып жағатын болам. Өткен жолы Айханым подружкасымен брауниді пісірген, рецептін сол жерде көрсеткен. Мына жерде біздің любимый макаронымыз, спираль, көп етпен. Және де шайды қойып қойдым. Қазір Асекең жұмыстан келеді, менде бәрі ала қаласа дайын. Сәл суығанын күтіп тұрмын. Сосын уже кремді дайындай берем. Бүгін енді Айсұлтанды қазір шомылдырып, содан кейін киімдерін өтектеп, жатқызып, Аллах қаласа таңертең алғашқы рет садикке барады 2 сағатқа. Ал, құрметті жақсыларым, влогымды соңына дейін көргендерің үшін сіздерге рахмет. Каналыма жазылып, видео ұнаса лайк басып отырыңыздар. Келесі влогқа дейін сау, саламат болыңыздар.